арасында да әр адамның балалық шағы ойынсыз өтпейтіні белгілі. Ал оның қызықты болуы үшін қуыршақтардың маңызы аса жоғары. Өйткені таңға жайып әлемге баланған ойыншықтардың бұл түрі бүлдіршінің қиялын ұштайды, арманына қанат бітіреді. Бұдан бөлек ол ата-ана үшін бала тәрбиелейтін құрал. Бүгінде қуыршақ театр өнерменде тығыз байланысты. Әртістер қуыршақтарды сөйлету арқылы көрерменге ой салады. Сәлем, сәлем! Ертегілер әлеміне қош келдіңдер! Ертегілер әлеміне құштар, ізгілікке сенетін кез келген адам қуыршақ театрына сығады. Мұнда әртістерге қойылар талап жоғары. Себебі басты мақсат көрерменді сендіру. Әй! Мұндар! Сорлы құлдар! Анау менің ай мен күндей олым Жанай. Ойнаған рөліңізді, сомдаған рөліңізді сенбей, өзіңіз дұрыстап шығара алмай, сіз қуыршаққа бере алмайсыз. Сол себепті енді қуыршақ театрының әдісі бойынша қиынырақ деп айтатын сол, енді драма театрларына қарағанда. Драма театрларын енді актер өз ойнайды, өзі қалай қиялдайды, солай бергісі келеді. Болмысын мінезін жеткізу үшін өзің мысалы сол қуыршақ болуың керек қой. Қандай образ? Мысалы, бір спектакльде сен екі рөл сомдауың мүмкін. Түннен кейін бұл қуыршақ театрындағы бір ерекшелігі, біз енді балалармен жұмыс істегеннен кейін балаларды алдай алмайсыз. Балалар спектакль жақсы болса жақсы дейді, жаман болса жаман дейді. Театрда қуыршақтардың алуан түрі бар. Кей қойылымдарда өнер иелері сахна мен экранда өздері көрінбейді. Көрермен тек қуыршақтың әрекетін ғана тамашалайды. Алайда бір қуыршақты ойнатуға кемінде екі актер керек. Бірі қуыршақтың қолын қозғалса, бірі басын ұстап және оны сөйлетеді. Бұл қарапайым қуыршақ, ал көлемі үлкен және қозғалысы көп болатын болса, қуыршаққа жан бітіру үшін бірнеше актер жұмыла жұмыс істейді. Кейбір қуыршақтарымыз бар, жалғыз адам, мысалы мен өзім қуыршағымды алып ойната бере аламын. Я, ол тростық қуыршақтар. Ал мынау стол үстінде ойналады. Мысалы біз сіздерге көрсетіп жіберейік, Дамир келесі бе? Көмектесіп. Міне, осылай. Сәлем. Қалдарың қалай? Менде бәрі жақсы. Осылай. Қолын бір адам, сосын жүрейік, жүріп көрсетейік, я? Міне. Осылай, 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 осылай. Осылай қимылдатамыз. Көріп тұрғаныңыздай, бұл стол үстінде ойналатын қуыршақ болғандықтан, бұны біз екі актер жүргізіп жатырмыз. Бұл осындай қуыршақ. Келесі қуыршақтың түрлерімен таныстыра берейік. Мынау бізде қолғапты қуыршақ. Қолғап, өйткені не үшін қолғапты? Қолғап дегенді білеміз ғой, сіздер де білесіздер, бәріміз білеміз. Қолымызға киеміз, актер қолына киеді, да? Осылай ойнатады, міне. О, сәлем. Қалың қалай? Жоқ. Менің де қалым жақсы. Осындай әп-әдемі бізде осындай әдемі қуыршақтарымыз бар. Сәлеметсіз. Бұл қолғапты қуыршақ. Бұны жалғыз актер өзі басқара береді. Расымен қуыршақ десе елең етпейтін бала жоқ. Театр әртістерінің айтуынша келі ордаға келген бүлдіршіндердің басым көпшілігі бойы адаммен бірдей қуыршаққа көбірек қызығушылық танытады. Олар балалармен ойын ойнап көңіл көтереді. Осылайша бала ертегілер әлеміне түскендей күй кешеді екен. Ең ерекше қуыршақтардың бірі адам бойлы қуыршақ. Осындай әдемі қуыршақ лол бар біздің театрда. Бұны да киіп жұмыс істеу өте ауыр. Мынандай 3 килограммды басымызға киіп алып жүру өте ауыр. Ұлтымыздың салт-дәстүрін, ертегі жырдастандарын қойылым арқылы өскелең ұрпаққа жаңаша жеткізуге болады. Сәйкесінше бұл өнер баланың патриоттық сезімін дамытады. Демек қуыршақ театрларының бүгінгі еңбегі жылдар өткен сайын нәтиже беретіні анық.